Ассалаумағалейкум, достар! Сынлай арнасына қош келдіңіздер, достар. Бүгін мен осындай не болу ойнайтын ойнайтын боламын. Лайктарыңды басып, арда жазылып, қоңыраушаны басып кетейік, себебі бұл видео қызықты, иә. Олай болса, достар, иә, олай болса, біздің видеомыз басталады. Кеттік. Ал, достар, кеттік. Достар, мына қазір дәу болайын, иә, содан көрсететін боламын. Мына иттер ғой, шашып жіберген. Қазір, достар, дәу болайын, содан көрсететін боламын. Достар, екі не ашылды және де, достар, мен 5000 бонус ма, сондай болды, иә. Короче, достар, мыналар маған жабыла берді. Қазір, достар, дәу алайын, содан көрсететін боламын. Достар, мен 28-ші уровеньдемін және де дәу кеттім ғой. Короче, достар, қазір одан әрі дәу бар, содан кейін көрсететін боламын. 30-ыншы уровень болайық. Короче, короче, достар, 30-ыншы уровень. Достар, қараңыздар, мен 28-ші уровеньде әлі жүрмін, иә. Короче, достар, қазір дәу болайық бәріміз. Мына қосылып алсын, мынау қосылып алсын дегенде, ана мен маған қараңыздар, лайк дегенде бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, соның бәрі қосылғанда дәу болады. И мен соған айналып. Достар, қараңыздар, дәу болып тұрмын ғой. И және де, достар, егер мен бұдан әрі дәу болып кетсем, айбай, мына бүкілін алып кетемін ғой. Мен қазір жартысын алып тұрмын, кішкенесін. Как будто мынау жер, ой, мына төрт бұрыш не бар ғой, рамка сол. Короче, иә, осындай төрт бұрыш тұрған. Ой, хорош. Достар, қазір үлкейіп алайық. Достар, короче, қараңыздар, 29-ыншы уровеньге өттім және де екі стикер ашылды. Короче, лайктарыңызды басып, арна жазылып, қоңыраушаны басып кетейік. Ал болса, бұл видео қызықты болып жатыр деген ойдамын, бірақ сіздерге мындай ұзақ емес, қысқа болып жатыр. Ал мен үшін бұл видео ұзақ болып жатыр, себебі, короче, сондай. Короче, достар, мен дәуім. И және де, достар, қазір егер 30 минут болса, онда мен видеомды бітіремін және де, достар, қандай скин ашқанымды көрсетемін. Ол үшін лайктарды басып, арна жазылып, қоңыраушаны басып, пікірлеріңізді астыға жазып кетейік, жазып кетейік, жазып кетейік, жазып кетейік те. Ал болса, достар, қазір күте тұрыңыздар. Достар, осымен видео бітті. Және де, достар, мен бүгін ашқан скиндерімді көрсетейін. 27-ші уровень, 28, 29-шы уровеньді ашып тастадым. 30 ашылды ма? Жоқ. А, иә, мына 26 ашылған, 27, 28, 29 ашылған. Достар, лайктарыңызды басып, арна қоңыраушаны басып, комментке жазып кетейік. Әлі мен, достар, мына уровеньге шейін ашатын боламын, иә. Олай болса, видеоны бітірем, иә. Короче, олай болса, сау болыңыздар, аман, жақсы болыңыздар. Сіздермен болған Сынлай арнасы.